Assalamu alaykum, hurmatli talabalar. Bugün sizler menen ötüdigan temamız mineral azıqlanuu fiziologiyası atamasında. Bugünkü ötüdigan lektsiyamızdan rejesinde birinci mineral azıqlanuu hakkındagı talimatlar, ikinci ösimdiklerde mineral elementlerden kuramı, üçüncü mineral elementlerden türleri hem ahmiyeti hakkında aytıp ötemiz. Ösimdikler toprakta özleri üçün kerekli bolgan su hamonda yürüyen mineral dozlardı tamır arkayı sorup aladı hem ösimdiktin başka organlarına jetkirip beredi. Mineral avkatlanuu deyip, ösimdik organizmi üçün zarur bolgan химиялык элементлердин mineral dozlardın ионлары түрүндө жутулуу, hareket etuu hem sıngıruu процесслеринин жыйындысына айтабыз. Ösimdiklerdin mineral азыкланууун 1629 жылы голландиялы алым Ван Гельмонт өзінің су гипотезасын жаратып, үйреніп бастайды. Бұнда Ван Гельмонттың пікірінше, өсімдік өзінің вегетатив массасын су арқылы ғана әмелге асырады деп айтады. Немец агрономы Тейер өзінің гумус теориясын жаратады. Оның бақылауынша топырақ қанша қаралау болса, оның сонша өнімдер болуын анықтаған. Енді 19-шы ғасырдың орталарында агрохимия пәнінің тикарын салушы Либих өзінің химия, диханшылық һәм физиология қызметіне деген минетінде өсімдіктердің минерал ауқатлануын айтып өткен. Либихтің минимумын заңында минерал төгінлердің қарқандай молдары өсімдіктер өнімдарлығының асуына алып келмейді. Өсімдік өзі үшін керекті болған элементті ғана алуы мүмкін деген пікірді айтады. Саксам Кноп өз тәжірибелері арқылы гумус теориясына толық қарсы болады. Олар өсімдікке өсімдік үшін болған керекті азот, фосфор, күкірт, калий, кальций, магний, темір элементтерін салған уақытлары топырақсыз жерде де өсімдікті өсіру мүмкіндігін тәжірибеде дәлелдейді. Өзбекстанда өсімдіктердің минерал элементтермен ауқатлануын үйренген алыппаздардан Саттаров, Мадраимов, Пирахунов, Исаев һәм басқалардың минетлерін айтып өтсе болады. Әдетте өсімдікті топырақта өсірген уақытлары өсімдікті үшін керекті болған топырақтың хава өткізушілігі, топырақтың су өткізушілігі, органикалық затпенен, һәм тағы басқа ауқатлық затпенен бай болуы өсімдіктің өсіп, рауажануы үшін үлкен әхмиетке ие. Өсімдіктің құрамын алып қарайтығын болсақ, дикарынан органикалық затлар һәм неорганикалық затлардан тұратығынын көреміз. Органикалық затларға дикарынан белоклар, май, углевод, нуклеин кислоталары болса, неорганикалық затлар цигарнан су һәм минерал тузлар болады. Өсімдіктер құрамында ұшырасатыған тикарғы минерал элементлер, бұлар 19 элемент болып табылады. Бұлар өсімдік үшіншіде ахметлі һәм зәрір болған группа элементлері болып табылады. Оны басқа азықлық элементлерменен алмастырып болмайды. Тикарнан керек болатыған өсімдік үшін зәрір болған углерод, азот, кислород, водород элементлері органогендер деп айтылады һәм өсімдік массасының 95%-ын құрайды. Өсімдіктер денесінде ұшырасатын макроэлементтер, микроэлементтер һәм ультрамикроэлементтер бар. Тәжірибелер цикарында зерттеп көргенде өсімдік органдарында күл элементтердің мөлшері таблицада берілген. Бұл жерде тұқымда күл элементтің мұғдары 3%, тамыр пақалда 4-5%, жапырақта 10-15%, ағаш тәрізді өсімдіктің қабығында 7% күл элементі болуы мүмкін. Қарап тұрса, бұл жерде жапырақта 10-15%-ке шекем күл элементлердің мұғдары болады. Өсімдіктерде минерал элементтердің жетіспеушілігін бірінші кезекте жапырақтарда болатұғын өзгерістерге қарап айту да мүмкін. Бұл ұсыл жапырақ диагностикасы деп айтылады. Сыртқы көрінісіне қарап жапырақтың қайсы элемент жетіспейтұғынығын білуге болады. Мәселен,
Жапырақтардың қапталларының сарғаюы магний элементінің жетіспеулігінен дерек береді. Жапырақтың сарғайы ашық жасыл реңде болуы күкірт жетіспеулігінен деп түсінуге болады. Ал жапырақтың мұндай болуы темір молдары жетіспеулігінен қарап тұрсақ, жапырақ ашық жасыл реңде, арасындағы тамыршалары тойғын жасыл реңде болады. Бұл жерде кальций жетіспеушілігінің ақыбеті жапырақлар арқаға қарап бұралған болады. Жас жапырақлардың майда болуы һәм жемірліп қалуына бор элементінің жетіспегендігі себепті болады. Бүгінгі өтіле туған темалардың дикарға пайдаланылатын әдебиетлер тізімі берілген. Сонымен лекциямызды жұмақлаймыз. Диққатыңыз үшін рахмет.